Армысыздар, Алау арнасында жаңалықтар ақпараттық бағдарламасы студияда. Алмас Байдрахман. Еліміздің ауыл шаруашылығы министрлігінде нанның бағасы өзгеру мүмкін деп отыр. Және себептердің бірі астық бағасының өсуі. 2018 жылдың соңында бидай құны өсе бастады. Ал биылғы жылдың басында алтын дәннің тоннасы 75 мың теңгеге дейін барды. Бұл ұн бағасына да әсер ететіні анық. Елімізде қазір бірінші сортты бөлке нанның бағасы орташа есеппен 75-78 теңге. Тақырыпты әріптестерім тарқатады. Ауыл шаруашылығы министрлігінде нанға бағаның өсуіне орай түсініктеме берді. Министр Сапархан Омаровтың сөзінше бұған бірнеше себеп бар көрінеді. Солардың бірі бидай құнының өсуі. 2018 жылдың соңында астық бағасы өсіп, биыл тоннасына 75 мың теңгеге жеткен. Бұл біздің ауыл шаруашылығы өндірушілер үшін тиімді. Осындай жоғары бағаның арқасында өздерінің несиелерін жапты десе де болады. Сонымен қатар көктемгі егіс жұмыстарына дайындалу мүмкіндігіне ие болды. Бүгінде нанға баға айтарлықтай өседі деген болжам жоқ. Аз ғана көтерілуі мүмкін дейді министр Сапархан. Они на сегодняшний день, можно сказать, закрыли все свои кредиты, имеют возможность закрыть свои кредиты, да, и подготовиться к весенним полевым работам. На сегодняшний день таких тревожных сигналов, что цена на хлеб резко повысится, такого нет. Могут быть какие-то колебания, но это незначительно. Министр атап кеткенде, экспорттың өсуіне қарамастан, астық қазақстандықтарға жетеді. Қазіргі таңда республикада ресми ақпарат бойынша шамамен 1,5 миллион тонна астық бар. Оның 2,2 миллион тоннасын биылдың маусым айына дейін экспорттау жоспарланды. Ал қалатын 2,9 миллион тонна келесі егін шығымына дейін толық жетуі тиіс. Әлеуметтік маңызды азық-түліктердің тізіміне бірінші сортты ұн кіреді. Ұн бағасына мониторинг көрсеткендей, бірінші сортты нан бағасы 75-78 теңге, ал жоғары сортты ұннан пісірілген нан 134-142 теңге. Бұл бағаны наубайханалар қойып отыр, дейді Сапархан Омаров. Регулирование у нас как раз таки относится мука первого сорта. И по муке первого сорта мы видим, что у нас цена вот в районе от 75 до 78 теңге за булку. Мука высшего сорта, да, понятно, там цена выше, 134-142, но здесь нужно понимать, что это экономика наших хлебопекарен. Министрдің сөзінше, қазір әлеуметтік желілерде еліміздің бірқатар өңірлерінде нанның бағасы шарықтап кетті деген қауесет тараған. Дегенмен бұл ақпарат тексеріліп жатқан көрінеді. Егер деректер анықталса, іске монополияға қарсы ведомство араласады. Қостанай облысында 26 мың гектар егістік жер мен шамамен 800 мың гектар жайылым жердің электронды картасы әзір емес. Ауыл шаруашылығы шенеуніктері аграрлар мен мал өсірушілерге жылдамдатуға кеңес беруде. Себебі биылғы жылы мемлекеттік субсидиялардың берілуі ауыл шаруашылығы тауарын өндірушілерді осы картаның болуымен тікелей байланысты. Тақырыпты әріптестерім жалғастырады. Өткен жылы Қостанай облысында алқаптардың электронды картасын құруды бастады. Ауыл шаруашылығы және жер қатынастары басқармасының мәліметінше өңірде 5 миллион 950 мың гектар алқаптың 99% және жайылымдардың 80% цифрландырылды. Картаға әзірге шамамен 865 мың гектар жер енгізілді. Қиындығы сол, жайылымдарды цифрландыру жарты жылға кеш басталды. Негізгі жұмыстар егіс алқаптарына қатысты. Шектейтін қиындықтар кездеседі. Яғни жердің мұраға қалдыру мерзімінің күшіне енбеуі, шекарасының анықталмауы. Бұлар базада дұрыс көрсетілді. Қазір осы мәселелерді шешу жұмыстары жүріп жатыр, дейді облыстық ауыл шаруашылығы және жер қатынастары басқармасының бас маманы Нұрсұлтан Қабзелев. У кого-то границы полей неправильно отображаются в базе, то есть такие вот моменты, которые на данный момент производится работа по их решению. Алқаптарды цифрландыру шаруалар үшін тегін жүргізілуде. Бұл үшін олар ауыл шаруашылығы министрлігінің ақпараттық есептік орталығының сайтында тіркеліп, электронды қолтаңбаның көмегімен жеке кабинетке кіріп, өз жерін тауып, шекарасын анықтап сауал жібереді. Шенеуніктер атап кеткендей, осы жылдан бастап алқаптардың электронды картасының болуы мемлекеттік субсидия алғысы келетін ауыл шаруашылығы өндірушілер үшін міндетті іс. Минералды тыңайтқыштарға субсидия алу үшін алқаптар 100% цифрлануы қажет. Сонымен қатар агрохимиялық карта керек. Ол зертханаларда ақылы жасалады, дейді Нұрсұлтан Қабзелев. Также необходимо иметь им на ту площадь, в куда вносятся минеральные удобрения, агрохим-картограммы. Это такие агрохимические карты, то есть, которые агрохим-лаборатории делают. Өтініштерді өңдеу кезінде өтініш беруші мен шенеуніктің арасында байланыс болмайды. Ауыл шаруашылығы тауар өндіруші өтініш бойынша жұмыстарды жеке кабинет арқылы қадағалай алады. Арзан отын, гербицидтердің тұқымын сатып алуға субсидиялар кезінде де осындай кесте қолданылады.
Құрамында сынап бар лампаларға арналған контейнерлердің жұмысына экология департаменті наразы. Анықталғандай, қолда бар 53 жәшіктің тек 26-сы ғана жұмыс деп отыр екен. Нәтижесінде олар толып қалуға жақын. Қостанайда қауіпті қалдықты утилизациямен қалай күреспек? Алдағы бейне материалда. Қостанайда өткен жылы сынап қосылған лампалар мен батареяларды жинауға арналған 53 сарғылт контейнер орнатылды. Көп замай ол контейнерлер толып қалып, қалдықтар қоқыс маңына үйілді. Бұл жәшіктерге қызмет көрсетуге ақша қарастырылмағанына кейін белгілі болды. Ақшаны күзде табуға және контейнерлерді орындарына қайта қоюға уәде берді. Жергілікті атқарушы органдармен аталған контейнерлерге қызмет көрсетуге тендер өткізілмегендіктен контейнерлер толып қалды. Оларды қарайтын адам бекітілген жоқ. Қазір 27 контейнер жинап алынып, коммуналдық қалдықтарды жинаумен айналысатын тазалық кәсіпорнында уақытша сақтаулы тұр, дейді облыстық экология департаментінің экология инспекторы Сергей Мұқашев. Сейчас 27 контейнеров находятся на временном хранении. Они были изъяты с мест своего ранее нахождения, были изъяты и на хранении находятся в предприятии Тазалык, которое осуществляет у нас сбор коммунальных отходов. Экология департаменті сарғылт контейнерлердің әлі күнге дейін өз орындарына әкелінбегенін айтады. Қазір қалада тек 26 сауыт қана қалған. Бір сауытты промотход мекемесі қалаға сыйға тартып, оған өздері қызмет көрсетеді. Бұл контейнер жаңа қалашағын ауданында тұр. Өкінішке орай, бір жыл бойы әкімдік оларды нақты жазып, қызмет көрсететін адамды анықтап тендер өткізген жоқ. Жалпы сынап қосылған лампалар адам денсаулығына өте қауіпті, дейді Сергей Мұқашев. Могли хоть как-то четко ее расписать, чтобы какой-то тендер на весь год разыгрался на обслуживание всего объема контейнеров в количестве 53 штук. Вот. А так, если в целом говорить, ртутьсодержащие лампы, они очень опасны для населения. Қауіпті зат салынған сауыттар соңғы уақытта тез толып кететіндіктен оларды апта сайын төгіп отыру керек. Экология департаменті мәселе шешілер деп үміттенеді. Ал тұрғындарға жағдайға байыппен қарап, лампаларды арналы жәшіктерге салуға кеңес береді. 10-15 минут уақыт жұмсап, лампаларды арналы жәшікке салған жөн. Олар қатты тұрмыстық қалдықтар полигонына әкетілмейді, сынбайды, демек қауіпті зат ауаға тарамайды, дейді маман. Қала әкімдігінің тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімінің сектор меңгерушісі Мирас Омаровтың айтуынша, сынап қосылған лампаларды жинайтын 53 жәшік тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімінің балансына өткен. 2019 жылы аталған контейнерлерге қызмет көрсетуге тендерді Промотход Қазақстан серіктестігі ұтып алыпты. Бюджеттен 11 миллион теңге бөлінді. Қазір бұл мекемемен жылдың соңына дейін қызмет көрсетуге келісім шарт бар көрінеді. Дегенмен Мирас Омаров келісім шарт жылдың соңына дейін емес, наурыздың соңына дейін жарамды екенін алға тартты. Осы уақытқа қала бюджеті 1 миллион теңге бөлген. Қазір қауіпті қалдықтарды жоюмен айналысатын мекемеге жаңа конкурс өткізіп жатыр екен. Жеңімпазбен келісім шарт жылдың соңына дейін жалғасады. Ал контейнерлерді жақын күндерде орнына қоюға уәде берді. Қазір сарғана жарнамаға кезек береміз, арнамыздан алыстамаңыздар.